келесі есеп енді балалар, міне алдарыңызда тұр. Y x функциясының графигі нөмір нүкте арқылы өтеді. Туынды мына енді y штрих қой, былайша айтқанда y штрих берілген, міне тұрады y штрих тең туындысы, яғни 3x квадрат минус 2 бөлінген x куб. Енді осының y табу үшін интегралын табу керек қой. Енді y тең интеграл осы 3x квадрат минус 2 бөлінген x кубты x-тің минус 3 дәрежесі дейді сайық та. Тең 3 тұрады, квадрат интеграл x куб бөлінген 3 минус 2 тұрады, x-тің минус 3 дәрежесі интеграл минус 2 бөлінген минус 2. Плюс сын ұмытып кетеді балалардың көбісі, осыны ұмытпаңдар. Үш қысқарды, тең x куб 2 минус плюс 4 плюс 1 бөлінген x квадрат плюс c. Енді мына сын анықтау үшін бізде беріп тұр, нөмір нүкте арқылы өтеді деп жазып тұр. Яғни x норма минус 1, y 3 деген сөз. Сонда 3 тең минус 1-дің кубы ол минус 1 плюс 1 бөлінген минус 1-дің квадраты ол 1 плюс c. Енді бұдан c тең қанша шығады? Так, 1 мен минус 1 кетті, c тең 3 шығады. Сөйтіп жауабымыз y тең x куб плюс 1 бөлінген x квадрат плюс 3. Міне мынау біздің балалар жауабымыз. Осыған 4 балл берілген. 4 балл деген мен ойымша бірінші балына интегралды ұққандарыңыз үшін осы интегралды керек екен. Ары қарай интегралдың әрқайсысын дұрыс тапқандарыңыз үшін, одан кейін сыны тапқандарыңыз үшін, ең соңғы жауабын дұрыс тапқан үшін 1 балл беріледі. Келесі есепке барайық. Клубтың 50 мүшесіне президент пен қазынашы кіреді. 50 қатысушының барлығын автобуспен саяхаттап шықты, бірақ автобусы 45 адам ғана. Егер президенті де қазынашында қосу керек болса, 45 клуб мүшесі қанша тасымен таңдауға болады? Енді өздеріңіз қарап көріңіздер, енді 50 мүшесі бар, оның біреуі президент, біреуі қазынашы. Яғни президент міндетті түрде барады, и қазынашы міндетті түрде барады, плюс одан 48 қалғаны қалды ғой. Сонда 50 бар. А бізге 45 қана таңдау, яғни президент плюс қазынашы плюс бізге мына 48 оқу қалған мүшелердің ішінен бізге таңдау керек, тек қана 43-ін таңдау керек. Болды, олай болатын болса, ол не істейміз, ол c 48 мүшеден 43. Енді c-ны қолданамыз, өйткені біз адамдармен жұмыс істеп жатырмыз. Алдында сіздерге кескендер, мысалға Арман мен, ну, допустим, Қайрат болсын, екеуі бір нәрсе, бізде ол Қайрат пен Арман деген сияқты. Цифр болса, мысалға цифрда 12 мен 21 екеуі екі түрлі нәрсе ғой мынау. А бізде адамдармен мағынасына байланысты Арман мен Қайрат пен, Қайрат пен Арман екеуі бір нәрсе десе. Сөйтіп жауабы міне 48-ден 43, енді 48 факториал бөлінген 43 факториал бөлінген 48-ден 43 тапсаңыз бөлінген 5 факториал. Енді ары қарай мен айтамын, калькулятормен оңай есептеледі мына жерде. 43, 44, 45, 46 деп ары қарай калькулятормен сондай өздеріңіз есептей саласыз. 3 балдық деген сөз балалар, міне мына бір мынаған c 48-де 43 деп есептегендердің бір, и дұрыс дәл мәнін жазып калькулятормен есептемей ақ қояйын, соған 1 балл. И логика, міне мына бір логикаларың үшін тағы да 1 балл қосылады.